Ой, 200 емес, 2000 Е, жинаймыз. Қолың тастай ғой сенің. Иә, 200 подписчик Е, кірген. қолың неге тастайсың соны айтшы. Модель ғой, ата бабамыз осындай болған. Ата бабаңыз. Модель ғой. Солай 200 подписчик жинаймыз сізге. Солай салды үйретесіз ғой, қалай жазу керек, мынаны жаз, мынаны жаз деп, иә. Тістерің бәрі сондай ата бабаңнан қалған тістер ма, не анау? Жоқ. Өзіңдікі ма? Сондай ғой, иә. Е, анау сонда қолың ата бабаңнан қалып қойғанда мазел болмасын да? Иә, бәріміз де сондай ғой. Мазел болып қойған ба? Молодец. Атаң бұрын сонда жұмыс істеген болыпты ғой да? Иә. Молодец. Мына Солай. Ана жерде кафеде істейсің ба сонда? Иә, солай Кафеде, неде кафеде не болып істейсің? Официант. А, официант, молодец. Ағай. Атың кім? Сосын сізге солай номер сақтап звондаймын да ше. Иә. Өзі сақтап алыпсыз ғой номерді. Жоқ, ағаң түсірген ғой. Соны солай істеп аламын. Болды. Тиктокқа салсаңыз сізде. Салам, міне. Иә. Сен тиктогыңды маған жібер, бірақ ұмытпай кетпей ма? Мен сені белгілеп салам. Иә, Сосын атын саған жіберемін бәрі ғой, иә. подписать. Иә. Сосын Түсіндің ғой. подписыңыз. Сосын қалай жіберуді білемін. Мен неше түрлі трендтер білемін, әсіресе тренд білемін. Тренд қана білемін, сосын андай өлең айтып түсірген былай. Мына трендке білемін. О, былай былай істеген, бетіне сетасың, былай былай істейміз да, былай істейміз, сосын былай. Деймін да, былай істейміз сосын. Сосын мына трендке білемін, ең танымал тренд мынау ғой. Уэнс деген қыздың а денс денс. Ұстай тұрыңызшы, ағай. Әке. Мындай а денс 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 треп махенс денс треп махенс хенс хенс а денс денс а денс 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 треп махенс хенс хенс деген. Сол трендке білемін. Е, сен өсесің, Ислам, бұйырса, Алла. Иә. Саған үлкен Кремға, азам. кремға иә. Иә. Сосын құдай қаласа солай Бүгін мен анашым ақша жинай беремін да, кабелкіме, кабелке ақша жинап жатырмын. Сол кезде ақша жинап алғаннан кейін сол телефон алып аламын мықты, ағайынды айфон 12 ма, 11 ма, құдай қаласа. Құдай қаласа. Иншалла. Сосын сондай алып алғаннан кейін сосын қайтадан номерін бәрін, өзімнің достарымның, сіздің номерін бәрін сохранить аламын да, сосын соған өзіме стрим ашып аламын, тикток ашып аламын, инстаграм ашамын, инстаграмнан инстаграм ашамын, стримға кіріп неше түрлі блогер болып көрсетемін, андай неде өнерлерімді көрсетемін. Иә. Екінші телефоннан, анашының телефонынан өлең қосып билеп көрсетемін, неше түрлі өтірік қыз болып не өнер көрсетемін, сосын ұл болып өнер көрсетемін. Бағана өлең айтқан деді, бағана ана кім? Аспандағы айым деги деги да. Жоқ, жаңа екінші тағы анау. Жарық жұлдыз, а, сезім үшін. Сезім үшін башағы қалай еді? А, қыз тауып бер енді маған. Көрдің ғой менің варианттарымды, Айдос. По идее, бір қыз бар, е, басы бос па, күйеуге артынан қалың сұрап, басы бос нормальный қыз. Енді келісейік та, сен және мен арамызда болып жатыр бірдеңеден. Осы. Сау болшы. Сау болыңыздар.